Мессидің Барселонаға қойған талаптары белгілі болды. Барселона Марко Асенсионы сатып алғысы келеді. Мбаппе тағы да шу шығарды. Тухель Бавария бас бапкері атануы мүмкін. Осы және өзге де жаңалықтар жайлы бүгін айтатын боламыз. Достар, YouTube видеоны басқа да адамдарға ұсыну үшін лайк өте маңызды. Сондықтан егер видео ұнаса, лайк басып кетулеріңізді сұраймын. Бәріңізге алдын ала рахмет. Ал біз көп созбайық, бастаймыз. Маурисио Почеттино Ницца бас бапкері атануы мүмкін. Ниццаның Лига 1-дегі қазіргі жағдайы онша емес. Команда 13-ші орында жайғасты. Және команда басшылығы бұл жағдайдан шығудың жолын іздеуде. Лука Модрич Евро 2024-ке дейін Хорватия ұлттық құрамасынан кетпейді. Ойыншы командадағы ең маңызды ойыншылардың бірімін деп есептейді. Және болашаққа қойған жоспарлары бар. Реал Мадрид жартылай қорғаушысы Марко Асенсио Барселонаға ауысуы мүмкін. Мұнда Депортиво басылымының хабарлауынша каталондық клуб 26 жастағы ойыншыны бақылауда. Барселонада Асенсионы жақсы ойын тәжірибесі, әмбебаптығы ескерілді. Хави Марконы тәжірибелі командаға лайықты ойыншы деп есептейді. Ойыншының Реалмен келісімшарты осы жазда аяқталады. Барселона ойыншыны тегін алуды көздеп отыр. Асенсионың агенті Жоржа Мендештің Барселонамен қарым-қатынасы жақсы. Сондықтан бұл трансфер әбден мүмкін. Басы даудан арылмайтын Килиан Мбаппе тағы да шу шығарды. Ойыншы Франция ұлттық құрамасымен бірге фотосессияға қатысудан бас тартты. Мбаппе Франция футбол федерациясымен имиджі құқық бойынша дауласуда. Килиан өзімен келісімшартқа отырмаған брендтерді жарнамалағысы келмейді. Бұндай компаниялардың бірі Coca-Cola. Бірақ Килиан денсаулыққа зиян келтіретін дүниелерді жарнамалағым келмейді деп ақталды. Сонда да ертең Coca-Cola келісімшарт ұсынса ойланбай қабылдайтыны анық. Осы жазда Реал Мадрид шабуыл шебін жаңартқысы келген. Бірақ ақшаның барлығы Чаумениге жұмсалып, бұл жоспар орындалмай қалды. Енді қазір Перестің ойы өзгерді. Ол шабуылда ойнайтын бразилиялық Родригоға толықтай сенімді. Родриго керек кезде Бенземаны алмастыра алады. Және орталық шабуылшыға 2 метрлік бой керек емес. Перес Родригоның дамуын қалайды, ал даму үшін көп ойын өткізу керек. Сондықтан Перес Анчелоттиге Родригоны алаңға жиі шығаруды ұсынды. Месси ПСЖ-мен осы маусымда керемет бастады. Аргентиналық 11 матчтың 9-ында үздік ойыншы атанды. Жанкүйерлердің қуанышына орай Месси әр ойында гол салып, немесе нәтижелік паспен көзге түсіп жүр. Бірақ қазіргі жаңалық Мессидің қайтып келуін қалайтын Барселона жанкүйерлеріне ұнамауы мүмкін. Месси Барселонадан кеткенде қатты бұны қаламаған. Бірақ 2019-2020 жылы аргентиналық Барселонадан барынша кетуге тырысты. Тіпті ол Барселона басшылығына келісімшартты бұзу бойынша құжаттар жіберген. 2020 жылы Месси келісімшартты ұзарту үшін біраз талаптар қойған. Біріншіден, Месси бонус ретінде 10 миллион евро және жалақыны азайтудың кесірінен жоғалтқан ақшаны 3%-ға көбейтіп қайтаруды талап еткен. Бұдан бөлек аргентиналық өз келісімшартына 10 мың евро болатын сатып алу құнын енгізуді қатты қалаған. Бұл Мессиге кез келген уақытта командадан кетуге мүмкіндік берер еді. Бұл ақпаратты толықтай рас деп кепілдік бере алмаймын. Бірақ бұл беделді АС басылымының жариялаған мақаласы. Сеніп-сенбеуді өздеріңіз шешесіздер. А сериясында керемет тарихи оқиға орын алды. Ювентус, Интер, Рома және Милан чемпионаттың 7-ші турында жеңіліс тапты. Туриндіктер Монцадан 1-0 есебімен ұтылды. Римдіктер де дәл осындай есеппен Аталантадан ұтылды. Нарадзури Удинезден 3-1 есебімен, ал Милан Наполиден 2-1 есебімен ұтылды. 67 жылдан бері алғаш рет Юве, Интер, Рома және Милан бір турдың аясында жеңіліс тауып отыр. Және осы 4 команда 7 турдың қорытындысы бойынша үздік 4-ке кірмеді. Челсидің бұрынғы бас бапкері Томас Тухель Баварияны басқаруға басты үміткер. Билд басылымының хабарлауынша Мюнхендік клуб бас бапкер Юлиан Нагельсманды орнынан босатуы мүмкін. Нагельсман чемпионатта жеңіліс тапқанымен Чемпиондар лигасын жақсы бастады. Бірақ Бавария басшылығына Бундеслигада маңызды көрінеді. Нагельсманға кішкентай мүмкіндік берілді. Егер Бавария алдағы бір апталық үзілістен кейін тағы да жеңіліс тапса, онда Нагельсман орнын Томас Тухельге босатуы мүмкін.
РБ Лейпциг өзінің жартылай қорғаушысы Дани Ойлманға жаңа келісімшарт ұсынуды көздеп отыр. Никола Скираның хабарлауынша, жаңа келісімшарт бойынша ойыншының жалақысы 5 миллион евроны құрайтын болады. Осы маусымда 24 жастағы испаниялық 7 ойынға қатысып, 2 гол салып, 3 нәтижелік пас берген. Ойлманның Лейпцигпен қазіргі келісімшарты 2024 жылдың жазына дейін жарамды. Трансфер маркет порталы ойыншыны 40 миллион евроға бағалап отыр. Достар, бүгінге осы. Комментке бұл жаңалықтар бойынша өз ойларыңызды жазсаңыздар болады. Егер видео ұнаса, лайк басып кетуді ұмытпаңыз. Ал біз қоштаспаймыз, келесі кездескенше аман сау болыңыз.